62 тамырын еп, сәбейін амандықты әлделуге әрбір ақжаулық тоқыштар. Алайда медицинаның жетілген заманында емді дәргерден емес, балгерден іздейтін аналар саны азаяр емес. Биылғы жылдың 7 айлық көрсеткіші бойынша оңтүстік Қазақстан облысында көріпкелге қаралып, уақытылы медициналық көмектен бас тартқан 3 жүкті әйелдің өлімі тіркелген. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің өңірдегі өкілдері мәлімдеп отыр. Сарағаш ауданында жүктілік болған жүктілік кезінде, үшінші жүктілігі, екінші ұрпағы жүктілік болған кезінде ол ауыр жағдайға астынан қынаптан қанның белгісі пайда болған кезде ол дәрігерлерге жүгініп, дер кезінде дәрігерлер, емхананың дәрігерлері стационарға жатқыздырып, ауруханадан аман-есен шыққаннан кейін қауіпті кезеңдер орын алған. Дәрігерге жүгінудің орнына өкінішке орай тәуіпке, емшіге барған аяғында қайғылы оқиғалар орын алды. Әйел қайтыс болды. Көріпкел, балгер, құмалақшы, тәуіп, қала берді жұлдызшы. Бұлардың атаулары әртүрлі болғанымен тірлігі бір. Адамның өткен шағы мен болашағын жайып салғыштар. Сарағаш ауданында орын алған қайғылы оқиғаның тағы бірі жүкті әйелдің жеріктігін басу үшін бензин іштеп кеңес берген балгердің қатыгездігі. 20 жасар жасана перзентінен айырылған, өміріне қауіп төнген. Жерік асын бәсеңдетемін деп ит табағынан тамақтанып, тағы бір ана құтыру ауруына шалдыққан. Ана өлімінің құпиялы аудиті Зияш Баян қызы мұнда келеңсіздіктерге бірге тоқтау салайық деп дабыл қағуда. Жас ана, 20-дан енді асқан ана Сарағаш ауданында тағы да орын алды. Онда жаңағы ауыр жағдайлардың белгілері орын ала бастаған жағдайда ол да тәуіпке жүгінген. Бір емес, бірнеше рет тәуіпке барып, аяғында қайғылы жағдайы суицидпен аяқталды. Соған байланысты құрметті аналар, Шымкент қаласы, облыстың деңгейінде фертильді жастағы туам деген аналарға қатаң қазіргі заманда барлық жағдай жасалған. Жүкті әйел қалыпты жағдайдағыдан ерекше күтімді қажет етеді. Медицинада екі қабат әйелдің көңілін 4 жасар сәбидің мінезімен сәйкестендіреді. Сондықтан ол қиындық көрмеуі тиіс. Сонда ғана біз салауатты ұрпақты дүниеге әкелеміз, деді ана денсаулығының жанашыры. Маржан Жұрабай, Әли Мәлік, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.